Жеңістің 70 жылдығына арналған Мәскеуде әскери шеруге дайындық жалғасып жатыр. Мамырдың 9-ында Қызыл алаңдағы парадқа қатысатын 200-дей соғыс техникасы мен 15 мың жауынгер қала көшелерімен жүріп өтті. Олардың арасында Қазақстан, Әзербайжан, Армения, Беларусь, Қырғызстан, Тәжікстан, Үндістан, Моңғолия, Сербия және Қытайдың 10 әскери колоннасы бар. Әзірліктің өзін тамашалау үшін Ленинград пен Тверская көшелерінің бойына жұрт көптеп жиналған. Алайда автомобильдердің қала орталығына кіруіне рұқсат берілмеді.